Ал Астанада автобус жүргізушілер тапшы. Автопарктер 800 адамды жұмысқа қабылдауға дайын. Бүгін бас шаһарда атқарушы билік өкілдері халықпен кездесіп, қоғамдық көлік саласындағы қордаланған мәселелер талқылады. Айта кетейік, жыл басынан бері автобус парктерінде өткен тәртіптік кеңестердің нәтижесі бойынша теріс қылықтар үшін 300 жүргізуші мен кондуктор жұмыстан шығарылған. Тағы 3000-і әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Кездесуде біздің тілшілер 10 қаңтардан жұмыс істей бастайтын қаладағы ақылы автотұрақтар туралы да сұрады. Шаһар бойынша мұндай 400 орын болады екен, көлікті ақылы тұраққа қоюына сағатына 100 теңге деп белгіленді. Ал 20 минутқа дейін аялдау тегін. Біз бұл жобаны қыркүйек айында бастауымыз керек еді, бірақ оны толыққанды етіп іске қосу үшін қаңтар айына дейін шегердік, әрі бағасын да 150 теңгеден 100 теңгеге дейін төмендетіп отырмыз.